алматылықтардың әлеуметтік жағдайы шаһарымыздың келбеті қала бюджетіне тікелей байланысты биыл оның көлемі 413 миллиард теңгені құрап отыр яғни қала қазынасына қосымша 23 миллиард теңге қосылған оның 18 миллиарды республикалық бюджеттен бөлінген бұл қаражат қаладағы маңызды жобалар мен іс шараларға жұмсалады мәселен бюджет саласы қызметкерлерінің жалақысы артып балабақшалар салынады қаланың инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымы дамып тұрғын үй секторын газдандыру бірқатар құрылыс жұмыстары жүргізіледі ал бұлтырғы қала бюджетінен артылған 5 миллиард теңгеден аса қаражат білім беру нысандарын энергетика мен тұрғын үй шаруашылығын көлік инфрақұрылымын дамыту шараларға жұмсалмақ 7 детских садов. Жеті Балабақшаның құрылысына 1 миллиард 705 миллион тенге, әуезіп ауданың сумен жабдықтауға 1 миллиард. Қол жетінді баспана 2020 бағдырлама саясында инженерлік коммуникациялық инфрақ дамытуға 2 миллиард 19 миллион 155 миллион тенге бөрінді. Батыс жылу кешеніне 2 миллиард тенге қарастырылды қала әкімі ахметжан есімов бірінші тоқсан қорытындысы бойынша әлеуметтік экономикалық көрсеткіштердің көтерілгенін атап өтті инвестиция бойынша өсім жүз жиырма екі пайызға артқан ел экономикасының жиырма пайызын құрайтын алматылық бизнес ұттық қордан бөлінетін бір триллион теңгеден өз үлесін алуы ол шаһар басшысының айтуынша одан бөлек қала экономикасының өркендеуіне 27 жетінші наурызда алматыда елбасы нұрсұлтан назарбаевтың қатысуымен өткен жиын игі әсер тигізбек по результатам жиын нәтижесінде елбасы алматыны дамытуға арналған мәселелерді қамтитын хаттамаға қол қойды яғни ол бір қатар мәселелерді шешуге қажетті заң нормативтік актілерді қабылдау үкіметке кезекті бюджетті нақтылау кезінде қосымша қаржы бөлісінде мәселелерді қамтиды биыл республикадан жобаларды жүзеге асыру үшін тағы да қосымша қаражат тартамыз әрине оған өзімізде үлес қосуымыз керек сондай ақ мәслихат сессиясында әлеуметтік көмек көрсету үшін атаулы күндер мен мейрамдар тізімін бекіту мәселелері қарастырылды алматыда ұлы отан соғысына қатысқан бір ардагер болса соғысқа қатысқандармен теңестірілгендер саны төрт адамды құрайды соғыс салдарынан жесір қалғандармен қосқанда ардагерлердің жалпы саны бес адамды қамтиды жеңістің алпыс тоғыз жылдығына орай оларға биыл бір реттік әлеуметтік көмек ретінде бюджеттен екі жүз сексен миллион сегіз жүз жетпіс мың теңге бөлінді сондай ақ тәуелсіздік мейрамына байланысты желтоқсан оқиғасына қатысқан жүз он үш адамға жыл сайын берілетін жиырма мың теңге көлемінде әлеуметтік көмек тағайындалды әлия алмауытова әл фараби гусенцов алматы телеарнасы